Әл-Бақара сүресі 26-32 аяттар. Ақиқатында Алла шіркейді және одан да ұсақ нәрселерді мысалға келтіруден қысылмайды. Ал иман келтірген жандар бұл мәліметтердің Раббылары тарапынан келген ақиқат екенін біледі. Ал иманға келмегендер бұндай мысалдармен Алла бізге не айтпақ дейді. Ол осындай мысалдармен ақ көптеген пендені адастырып, көпшілігін тура жолға салады. Әрине, адасу азғындардың үлесінде. Ондайлар алдымен серт беріп алып, кейін Алланың әмірін бұзатындар. Алла оларға бас біріктіріп, ынтымақтасыңдар десе, олар керісінше іріткі салып, жер бетіне азғындық таратады. Қасіретке ұшыраушылар міне солар. Өлі күйде болған кездеріңде сендерді тірілткен Аллаға қалайша сенбейсіңдер? Содан кейін ол сендерді өлтіреді, содан соң қайта тірілтеді. Ақыры оның алдына барасыңдар. Жер бетіндегілердің барлығын сендер үшін жаратқан да бір өзі. Одан соң көкке назар аударып, жеті қат қылып аспанды жаратты. Ол барлық заттың сырын білуші. Уа Мұхаммед, Раббың періштелерге жер бетіне халифа болатын құлымды жаратамын дегенде, олар жер жүзінде бұзықтық жасап, қан төгетіндерді жаратасың ба? Біз сені мақтап, тасбиғ айтып, нұқсаннан пәктеп зікір етіп, ұлықтаймыз деген еді. Ұлы жаратушы оларға ақиқатында мен сендер білмейтінді білемін деді. Алла бүкіл болмыстардың атауларын адамға үйретті де, соларды періштелерге көрсетіп, егер де өзі айтқандарың шын болса, мыналардың қалай деп аталат маған айтып беріңдер деді. Ұлылық тек бір өзіңе ғана. Өзің үйреткеннен басқан біз білмейміз. Ақиқатында сен ғалымсың, білушісің, хакімсің, даналық иесің деді олар.